British Airways әуе компаниясының ұшағы көкке көтеріле бергенде төтенше жағдайға тап болды. Макарана әуежайынан ұшқан лайнер қозғалтқышында кенеттен өрт тұтанған. Екі адам жеңіл желпі жарақаттанды. Лондонның Гатвик әуежайына бағытталған ұшақ бортында барлығы 159 жолаушы мен 13 экипаж мүшесі болған. Қазір өрт сөндірілді, ал оқыс оқиға болған ұшу-қону жолағы әзірге жабық тұр.